Қырғызстанда өткен дүниежүзілік көшпенділер ойыны жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Дүбірлі додада қазақстандық спортшылар жүлделі екінші орынды еншіледі. Тек көкпардан ұлттық құрамамыздың Өзбекстанға есе жіберуі әлеуметтік желіде қызу талқыға түсіп, елді елең еткізген оқиғаға айналды. Ұлттық спорт қауымдастығының президенті Бекболат Тілеухан өткен оқиғаға өзіндік пікірін білдірді. Құдай сақтасын, әлем алдында қазақ қарабет болды деген сияқты. Елді сүметпен Жапонның спортшы жеңіліп қалды. 10 миллионнан аспайтын қазақтан 130 миллиондық Жапон жеңіліп қалды. Масқара болдық. Сумадан негізі аса сироп ұлттық достояние болып отыр. Оны бір маңғол келді де 130 миллион Жапон жеңіп тастады. Біз қарабет болдық. Я болмаса аңғы бокс ойлап тапқан біз ағылшындар едік. Мына Головкин деген елу сүміп деген бізге алтынды бермей кетті. Көп қой енді. Я Бразилия Парагвайдан ұтылып қалса өлім ай десе. Спорт емес пе? Спорт болған соң біреу жеңеді, біреу жеңіледі. Үнемі жеңіс сенің қалтаңда болу керек деген сөз бар ма екен? Бізде Орта Азия аймағында ұлттық спорттан бәсекелестік деңгейі жоғары. Десе де біз алдыңғы қатардамыз. Спорттың заңдылығына сәйкес кейде жеңіп, кейде жеңілетініміз рас. Жалпы командалық есепте екінші орын алғанымыз жақсы көрсеткіш. Байрақты бәсекеде көкпардан Қазақстан құрамасына екінші санаттағы жас палуандар алынған. Мұндағы мақсат жастардың кәсіби шыңдалуына мүмкіндік туғызу. Біздің ересектер құрамасы барған жоқ. Алдында ересектер құрамасы барған кезде біздің көкпаршылардың үнемі ұтуда болды. Сондықтан жалпы көкпаршылардың осы саладағы мамандардың кеңесі отырып біз енді үлкен додаға бұл енді чемпионат Азия емес, чемпионат мира емес қой, бұл фестиваль ғой бар болғаны. Сондықтан бұл додаға біз жастардың командасын салдық. Өйткені артынан келе жатқан адамдар үлкен додаға салыну керек, сол сыннан өту керек. Сондықтан Қырғызстанда ойнаған Қазақстан жастар командасы негізінен бұрыннан бұл спортта бұрыннан бар тәжірибе. Жастар командасын жібердік, олар да піссін, олар да осындай доданы көрсін, тәжірибесін жетілдірсін. Мақсатымыз орындалды, барды, ойнады, өте жақсы дәрежеде өнер көрсетті деп ойлаймын. 2018 жылы дүниежүзілік көшпенділер ойынына әлемнің 77 елінен 3000-нан астам спортшы қатысып, 37 спорт түрінен 594 медаль жұбы сарапқа салынды. Ойынның жалпы жүлде қоры 28 миллион сомды құрады. Өзбектен жеңіліп қалды, атсыз бар деп, бірдеңе атсыз бар деген жала келді. Атпен шақырғанша қамтамасыз етті. Екі Франциядан бір бата келе ме? Франция өзір келді. Америкадан бір бата келе ме? Кім шақырады сол жақ атпен дайын? Сосын екінші бір нәрсе мойынды көріп. Бәрібір біз қырғыз сияқты атты дайындай алмаймыз. Экономикалық мына шоқтың бір пайдасы бар. Бұл жерде күн сол атқа қарап қалғандықтан кейбір жағдайларда. Осы ат баптаумен, ат сатумен күн көріп отқан кәрім қырғыздың керемет атбегі бар. Өзі қашанда бұл ат сес, сері, атқа құмар, өзі ергөңіл халық қой қырғыз ағай. Өйткені атты дайындау солардың несінде тарапынан болған нәрсе. Соған келгенде неге ел дүре көтерілді мен білмеймін енді. Осындай нәрсе келгенде ана сыпырап ақыр, пәлеш ақыр болдың ақыр, тап тақыр деген сияқты өңкей бір желбуаз бірдеңелерді әкеліп, көпіртіп көкпіртіп әкеліп, сонда біздің сағымыз сындырғанда не пайда бар екенін мен түсінбедім. Сосын ойлайтын шығар енді, неге бұл жұмыс? Жұмыс деген нәрсе, сен баста төк, басынан төмен қарай алтын құйып, ақша құйылып жатса қызық шығар. Айналып келген кезде анаған барып жалынасың, мынаған барып жалынасың. Өзің қарабасың, беделін саласың. Әй, жігіттер, бере тұрыңдаршы, сендерге арендаға беретін қазір ақшамыз болмай тұр. Осыны өткізіп жүріңдерші, кейін бір есебін табамын деп, ана байдан бар бір тиын сұрайсың, ана байдан бар 10 тиын сұрайсың деген сияқты. Ойын қорытындысы бойынша Қырғызстан 40 алтын, 32 күміс және 31 қола алып, жалпы командалық есепте бірінші орынды иеленді. Қазақстан спортшылары 18 алтын, 24 күміс және 34 қола медаль алып, жалпы есепте күміс жүлдені еншіледі. Санат Ілияс, Манатбек Шапиғазы, Астанадан.